Армысыздар, Астана аптаны қорытындылайды. Біз мына тақырыптарды сараптаймыз. Тасқын қаупы сейілсе де зардабы ұзаққа созылмақ. Топырақ астында тығылған түрлі вирус су бетіне қалқып шықты. Жұрт жұқпалы індет тарайма деп қауіптеніп отыр. Дүние мүлкін су шайған жұртқа үкімет қарайласып жатыр ма? Шығын көлемі 200 миллиард теңгеге жуықтап қалады деген шенділер астан кестеңі шыққан ауылдарды қалпына келтіре ала ма? Қар ергелі тас жолдармен жүру мүмкін болмай кетті. 40 жамау жолдарды мердігерлер қайта жөндеуге кіріскен. Биыл қандай жолдар жаңадан салынбақ? Мемлекет тасқыннан зардап шеккендерге өтемақы төлеп жатыр. Осыдан 3 күн бұрынғы дерек бойынша 11 мыңнан астам адамға қаржылай қолдау көрсетілген. Үйлері қираған адамдардың кейбіріне жаңадан баспана тұрғызып береді, немесе дайын пәтерлерге жайғастырады. Бірақ үкіметтегілер адамдардың ауласын абаттандыруға, қора-қопсысы, моншасын салып беруге ақша бөлмейді. Мұны анық ескертті, ал малынан айырылғандарға айтпек, оны Сүндет Оралбек айтады. Табиғат тарпаң мінез танытқалы бір айдың жүзі болды. Бірте-бірте тасқын су толастай бастады. Республика бойынша 35 мыңнан астам адам өз үйлеріне оралды. Қазірдің өзінде табиғи апаттан зардап шеккендер үшін қарастырылған 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік төлем 11 мыңнан аса отбасыға төленді. Сонымен қатар баспанасы суда қалған тұрғындардың үйін қалпына келтіру мүмкін болмаған жағдайда жаңа үй салу немесе нарықтан дайын баспана сатып алу шешімі ұсынылған. Сондай-ақ 4 мыңнан аса бала сауықтыру лагерлеріне, оқу орындарының жатақханаларына, мектептер мен лицейлердің интернаттарына орналастырылды. Өтелмеген несиесі бар азаматтарға банктер мен микроқаржы ұйымдары 1 сәуірден бастап 30 маусымға дейінгі аралықта берешекті өтеу мерзімін ұзартуды қарастыруда. Осы аралықта зардап шеккендерге айыппұлдар салынбайтын болады. Мұндай шара жеке кәсіпкерлер, шағын және орта бизнес өкілдеріне де ұсынылады. Павлодарда тасқыннан зардап шеккен Жалаулы ауылында жаңа үйдің құрылысы басталды. Апат салдарынан елді мекенде 14 үйді су басқан, оның 5-еуі тұруға жарамсыз. Баспанасыз қалған тұрғындарға жаңа үй салынды. Үй демеушілік қаражат есебінен бой көтереді. Ал апаттан зардап шеккен өзге үйлерге күрделі жөндеу жүргізіледі. Қажетті материалдық көмектің бәрі тұрғындарға төленді. Жалаулыда ұзын саны 70-тен астам үй бар, 1000-нан астам халық тұрады. 5 үй салып жатырмыз. Негізі жобасы 3 айдың ішінде бітіреміз деп тұрсамыз енді. Ішінде под ключ бәрі болады. Душ, ванна, су, отопление бәрі қалада сияқты болады бәрі. Өңірде тасқыннан зардап шеккен 120 отбасыға мемлекет тарапынан 98 миллион теңге өтемақы төленді. Шарбақты мен Тереңкөл аудандарындағы қираған 2 үйдің орнына басқа баспана сатып алынды. Өзге дүние мүліктің де шығынын өтеп беру қарастырылған. Арнайы құрылған комиссия тасқыннан келген шығын көлемін 208 миллион теңге деп бағалады. Оның тең жартысына жуығы ғана қазына қаражатынан төленген. Қалған шығындарды ірі компаниялар өз мойнына алды. Наурыз айының аяғында облыс әкімі төрағалығымен өткізген кеңесте бірқатар аудан мен қала әкімдері су тасқынына дайындау жұмыстарын керекті деңгейде өткізбені үшін тәртіптік жаза тартылды. Осы су тасқын кезеңі өткеннен кейін біз қызметтік тексерістерді өткізіп, кім қандай лауазымды тұлға өз жұмысын дұрыс жасаған жоқ, облыс әкімінің шешімімен бірқатар лауазымды тұлғалар тәртіптік жауапқа тартылады. Қызылжарда да жағдай тұрақтала бастады. Сергеев су қоймасында су деңгейі төмендеп жатыр. Қауіп сейілді дейді сала мамандары. Қазір аймақта тасқынға қарсы жұмыстарға 4 мыңнан астам адам жұмылдырылған. Жасанды бөгеттердің бер жағында қалған суды сорып алу үшін 100-ден астам мотопомпа әзірленген. Ол секундына 500 литр су өткізуге қауқарлы. Вода ушла из. Қазір облыс бойынша 196 үй судан босап, 3419 баспана әлі суда тұр. Бұл көрсеткіш енді өспейді. Бүгінде 700 адам үйлерін оралды, ал эвакуацияланғандар саны 13 мыңнан асады. Петропавлда тасқынның екінші толқыны сәуірдің аяғында Шарықтау шегіне жетеді. Су тасқынынан зардап шеккен оралдықтарға 514 миллион теңге көлемінде бір жолға әлеуметтік көмек берілді. Алты ауданда 2000-ға жуық үй бүлінген, оның 400-і тұруға жарамсыз деп танылды. Баспаналарды жергілікті құрылыс компаниялары қалпына келтіреді. Бұл ауқымды іске Қазақстан халқына қоғамдық қорды атсалысады. Банктер мен микроқаржы ұйымдары да несие төлеу мерзімін 3 айға кейінге шегеруге келіскен. Ендігі мәселе саяжай тұрғындарына келтірілген залалды өтеу. Әзірге оларға 360 мың теңге бір реттік көмек беріліп жатыр. Зардап шеккендер әкімдікке өтініш қалдыра алады.
салынатын жаңа үйлердің жер учаскелер анықталып, геология және тапа түсірімдер жұмыстары жүргізілуде. Келесі жылда да осындай су басу аймақтарында төмен орналасқан тұрғын үйлерді қайтып, сондай шығынға ұшырамас үшін биіктеу жерлер таңдалып, жаңа үйлерге тұрғындар көшірілетін болады. Тұрған жерден кетпейміз деп қарсылық танытып жатқан тұрғындар бар. Комиссиялар, аудан әкімдігі бастаған ол жерге зиялы қауымдар да тартылып отырып, осы түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Атырау облысының Жылыой ауданында су тасқынынан залал келген үйлерді бағалау жүріп жатыр. Мамандар сараптама жүргізуде. Әзірге 2000-ден астам өтінім түскен. Жем өзені арнасынан асқан кезде ауданда 3000-ға жуық үй су астында қалған еді. Аудан әкімінің орынбасары бірде бір адамның арызы қараусыз қалмайды дейді. Бағалау жұмысы бастап кетті. Жадырасынан ықшамаудан өзі 46 үйге түсті. Алда уақытта үшінші күн тағы да топтар келеді отыр. Қазір 6 топ жұмыс жасап отыр. Осы түстен кейін мешіт ауылы, екінші ауыл, алтыншы ауылдарға жіберу жоспарланып отыр. Қазір Құлсары қаласының аумағын тасқын судан тазарту тәулік бойы жүріп жатыр. Жергілікті төтеншеліктермен бірге Ақтөбе, Маңғыстау, Алматы облыстарынан келген мамандар жұмылды. Бүгінге дейін 1 миллион текше метр су шығарылды. Сондай-ақ суға кеткен көпқабатты жеке үйлерге, аулалар мен кіреберістерге, мәдениет, спорт және коммерциялық нысандарға дезинфекция жасалды. Қазір көпшілікті өлген малдың шығыны қалай өтеледі деген сұрақ мазалауда. Бекітілген алгоритм бойынша мал иесі жергілікті жерлердегі залалды өтеу жөніндегі комиссияға өтініш жасайды. Ол үшін бірдейлендіру нөмірін, яғни бирка, таңба немесе құлағындағы ені сынды дерекқор өткізуі тиіс. Егер жануар тіркелмеген жағдайда куәгерлерді тарта отырып өтемақы алады. Түсінде Торалбек, сараптаймыз. Су басқан аймақтарда қауіпті індет тарап кетуі мүмкін. Батыстағы ағайынның тағы бір уайымы осы. Олар қарғын су қабірлерді де қиратып кеткендерін айтады. Сосын малдың өліксесі көп. Осыдан кейін аймақта эпидемиологиялық ахуал күрт нашарлайды деп дабыл қағуда. Бұған мамандар не дейді? Еркін Қарин сабақтайды. Өңірде су тасқынан өлген төрттіліктің саны 2000-ден асты. Қазір аудандарда құрылған комиссиялар шығынды әл нақтылап жатыр. Өйткені кейбір елді мекенде су әлі қайтпаған, енді бірімен жол қатынасы жоқ. Ал табылған малдың өлексесі бірден көміліпті. Әйтпесе түрлі ауру тарауы мүмкін. Облыс бойынша 63 бас жылқы өлді, 341 бас әрі қара өлді, 1741 бас қой өлді, 116 бас шошқа өлді. Және құс өлді жүздің үстінде. Олардың барлығы жойылды, жойылған жерлердің барлығы жойылғаннан кейін дезинфекциядан өткізілді. Тасқыннан кейін әндет бой көтерме үшін малдәрігерлері үй жануарларын бақылау алған, енді олар кесірлі кеселге қарсы егіледі. Бүгінде су басқан аумақтан 4000-ға тарта мал қауіпсіз жерге айдап шығарылған. Сначала текущего месяца на период ЧС мы разместили на базе. Су тасқын елді мекендерден жеткізілген төрттілік малдың дені қазір біздің орталықта. 200-ден астам қой мен сиырға жем шөбін уақытылы беріп бағып отырмыз. Қожайындары келіп қарап тұрады. Жағдай түзелгесін айдап әкетеді. Қазір сауып жатқан жоқпын, біз аулар еміз жүр. Қазір негізі жалпы елде сауып не істеп жүрдік қой. Сауып жатқан қаймақ. Қаймақ. Қазір осылай осында жіберіп қойдым. Сол қарап күнде келіп кетіп жүреміз, таңертең кешке екі мезгіл келіп. Мұнда әкелінген мал бірден оқшауланып қан алынады, түрлі кеселден аман екені анықталғасын қамалады. Әсіресе сиыр малы түрлі дертке осал боп келеді. Диагностика зерттеулер жүріп жатыр, бруцеллез ауруына қатысты, сосын вакцинация жүріп жатыр, сібір жарасына ортасына интервалдарын салып, содан кейін аусыл ауруына қарсы бәрі іс-шаралар атқарылып жатыр. Мұнда енді көп кездесетін аурулар енді бруцеллез ауруы ғой енді. Соған зерттеп қан сынамаларын жібердік. Әзіргі уақытта бәрі таза шығып тұр. Ондай жұқпалы аурудан ешқандай қауіп жоқ. Тасқын кезінде Орал ғана емес, Ақтөбедегі мал молалары да су астында қалды. Бұлаздай сібір жарасы көмілген жерде су шайып қатер төндірген. Бүгінде мамандар қатерлі аумақты зарарсыздандырып жатыр. Осыған сәйкес мәртөк, темір, әйтекебе ауданы ветстанция мамандарымен топырақ сынамалары алынып, Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігі ветеринарлық және бақылау қадағалау комитетінің республикалық ветеринарлық зертхана облыстық филиалына жіберіліп, сібір жарасына теріс нәтиже алынды. Яғни ол жерден сібір жарасы шыққан жоқ.
Малдың саны нақтыланғанымен қанша ит мысықтың құрдымға кеткені әлі белгісіз. Өйткені көп саяжайдағы байлаулы төбет үйге қамалған мысықтың біразы суға кетті. Аман қалғандарын құтқарушылар арнайы орталыққа тапсырған. Қазір мұнда үйі соғып кеткен тұрғындардың иттері әкелген. Орталықта ұзын саны 124 ит бар. Олардың ішінен мынадай түрлі хаски, овчарка, алабай, тіпті қазақтың тазысында көруге болады. Жайшылықта мына иттердің қасынан жүруге қорқасың. Мысалға мына алабай қазір тордың ішінде дәрменсіз мүсәпір күйде отыр. Бірақ оларға жақындауға болмайды. Мамандардың айтуынша олардың денсаулығын қандай күйде екенін білсе, сондықтан оларды қазір құтқаруға қарсы дәрімен егіп жатыр. Бірақ бұл иттердің қазіргі жағдайы үйі соғып өткен көп адамнан әлдеқайда жақсы деуге болады. Өйткені 3 метр тамақпен өзге де керек жарақпен қамтамасыз етілген. Ит иелері табылғаннан кейін итін қайтарып алып кете алады. Оған дейін бәрі мұнда тегін ұсталады. Тасқыннан кейін почвадағы жатырған әртүрлі кенелер, әртүрлі аурулар, жаңағы барлығы да жердің бетіне шығады. Ол жердің бетіне шығып жаңағы суға барып жануар да зардап шегеді, адам да зардап шегеді. Жануарлардан адамға жұғатын, адамнан жануарға жұғатын аурулар. Қатты өте жіті өтетін аурулар бар, ол аурулардан құтқарылуы мүмкін емес. Осыдан қауіптенген мамандар әкелінген иттердің қаны мен нәжіс есебінен тексеріпті. Сол кезде түрлі қауіпті ауру анықталған. Ең қатерлісі бұлар кері қайтарылғасын кесел иесіне кері жұғуы мүмкін. Эхинококкоз, апистархоз, жаңағы лешай, стригущий лешай дейді. Әртүрлі аурулардың түрлері көп. Апистархоздар 20 жылдан бастап 50 жылға дейін ұйқы бездерінде, бауырдың өттерінде жата береді. Олар өзінің организмдегі бүткіл керекті, ағзадағы керекті нәрселердің бәрін сорып жата береді. Тасқын кезінде көшедегі дәретханалардың біразын су ағызып кетті. Одан да түрлі ауру тарауы мүмкін. Бұл аздай жүздеген тұрғын орналастырылған эвакуациялық бекеттерді де ұдайы бақылауда ұстау керек. Жетішек жұқпалар, бұның ішінде жаңа ішсүзегі бұрышной тифтимс паратиф, вирустық гепатит А, дизентерия секілді аурулардың жаңа болдырмау мақсатында күнделікті мониторинг жүргізілуде. Соның ішінде енді қазіргі таңда бұл уақытша орналастыру пункттері. Ол жерде біздің санитариялық эпидемиологиялық бақылау мамандары тәулік бойы бақылауда сояқта тұрып, сол жердің обстановкасын күнделікті бақылап, сол жерде тұруда. Тасқынға тосқауыл қоюға өңірде 10 мыңға тарта адам жұмылдырылды. Күн сығанда тамақтың тез бұзыларын ескерсек, оларды ас сумен қамтамасыз етуде қиын іс. Бұл жерден тамаққа үлкен жіті бақылауда, себебі тамақ арқылы таралатын аурулар да көп. Сондықтан бұл жерден де үнемі мониторинг, дайын тағам әкелген жағдайда, немесе сол жерде дайындалған тағам өнімдерін алып, зерттеп, қарап, күнделікті жаңағы сол жеке кәсіпкермен тығыз байланыстамыз. Себебі оғанда да біз жеткізуіміз керек, оның тағамы қандай сапада екен. Бүгінгі таңда ондай ауытқулар болған жоқ, кәсіпкерлерінде, волонтерлерінде үлкен жауапкершілікпен қарау. Бүгінде облыстағы төтенше жағдай әлі өз күшінде. Арнасынан асқан жайық өзені қазір сабасына түскенмен қауіп әлі сейілмеді. Мамандардың айтуынша қатерлі кезең сәуірдің соңына дейін жалғасады. Бірақ жұқпалы аурудың алдын алу одан да ұзаққа созылмақ. Еркін Карин, Бақыт Рахметова, Алтынбек Қабделов, Сарап Таймс. Жұдырықтай жұмыла білді. Мемлекет басшысы Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті сессиясында тасқынмен күрес кезінде бұқара бірлік танытты деді. Елбасына қиын іс түскенде ешкім тасада қалмады. Ауыр сынақты бірге еңсеріп жатырмыз дегенді айтты. Биыл әлемде апат көбейді. Біздің елде ауыр сынақтан өтті. Қазақстан аумағының жартысын тасқын су басты. Осындай сындарлы сәтте ешкім қарап қалған жоқ. Ел бірлігі нығая түсті. Құтқарушылар, волонтерлар мен мемлекеттік қызметшілер бәрі бірге шұмыла әрекет етті. Ортақ істен ешкім шет қалған жоқ. Жанашырлықтың арқасында 119 мыңнан астам адам дер кезінде қауіпсіз жерге көшірілді. Тасқынның зардабын жою үшін бюджет шығыстары қысқартылатын болады. Мемлекет қарысын қатаң үнемдеу режимі енгізіледі. Әрине, маңдай термен тірнектеп тапқан дүние мүлікті бір сәтте жоғалту оңай емес. Мен мұны түсінемін. Зардап шеккен азаматтарға тағы да айтам, бүкіл халық сіздермен бірге. Тасқыннан зардап шеккендерге Қазақстан халқы ассамблеясы да қол ұшын созды. Дер кезінде ассамблеяның республикалық және аймақтық штабы құрылды. Дәл қазір жүректен жүрекке деген ауқымды акция жүріп жатыр. Күні бүгінге дейін 1,5 тоннадан астам азық-түлік пен ең қажетті тауарлар жолданды. Оның жалпы сомасы шамамен 770 миллион. Су тасқынымен күреске этномәдени бірлестіктердің 12 мыңға жуық өкілі қосылды.
Мы должны. Осындай сындарлы сәтте жұдырықтай жұмылуымыз керек. Мұндай апаттан ешкім сақтандырылмаған. Бір кездері қазақ жері Корея ұлтының құшақ жая қарсы алды. Оны біз ешқашан ұмытпаймыз, құрметтейміз. Ал су құрсауында қалған оралдықтарға өзбек бауырлар қолдау көрсетті. Тасқын туралы суыт хабар десіп шұғыл жеткен Әли есімді аспаз бір өзі бір күнде 3 қазан палау дайындайды. Осылайша күн сайын 500 адамды тамақтандырып жатыр. Әли бұған дейін Түркиядағы зілзала кезінде де көмектесіпті. Оралдықтарға жәрдемдескен ол әрі қарай тасқыннан зардап шеккен өзге облыстарға аттанбақ. Бауырлас ел болған үшін келуіні хақладым. Енді повар болғанымыз үшін бұл жерде қазақ бауырларымызды өзбекский плов жақсы көреді ғой. Оның үшін өзбекский плов жасап тұрмыз. Ене қанша керек болса, ене қызметке таярмыз. Өзбек қардашларымыз, бауырларымыз қолап қуатылап тұр. Сындарлы сәтті ел бірлігі нығая түсті. Президент бірлік жасампаздық өрлеу тақырыбымен өткен Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті 33-ші сессиясында тасқын кезінде бұған ерекше тоқталды. Табиғат апатын еңсеретін күн алыс емес. Топан су кеткен соң одан зардап шеккен аймақтар қалпына келтіріледі. Ең алдымен азаматтарға шығындарын өтеу үшін тиісті өтемақы төленеді. Үй-жай құрылысы басталды, баспана беріледі. Бүлінген инфрақұрылымды жөнге келтіру де басталды. Баспанасын өз күшімен қалпына келтірем деген азаматтарға өтемақы төлеудің бөлік жолдары қарастырылады. Осы қыруар жұмыстың бәрі 5 айда аяқталуы тиіс. Мемлекет азаматтарды қолдау үшін нақты шаралар қабылдап жатыр. Зардап шеккен әр шаңыраққа бір реттік көмек беріледі. Бұдан бөлек шығынды санағаннан кейін жойылған немесе зақымдалған мүлік үшін де өтемақы беріледі. Мемлекет бүлінген баспаналарды жөндейді, қирап қалған үйлердің орнына жаңасын салады. Елдегі бөгеттер мен бөгендердің барлығы дерлік өткен ғасырдың 50-70 жылдары салынған. Заман талабына сай су қоймалары тапшы болғандықтан биылғы тасқынның зардабы тіпті ауыр болды. Сондықтан Қазақстанның 11 аймағында шаңадан 20 бөген салына, тағы 15-іне күрделі жөндеу жүргізіледі. Сонда 134 елді мекенді су басу қатері едәуір азаяды. Бұл қызмет жер асты су ресурстарын барлау және қорғау жұмысымен айналысады. Қоршаған ортаның жай күйіне бәріміз жауаптымыз. Мұны естен шығармау керек. Қоғамда экология мәдениетін қалыптастырып, табиғатты аялау қағидасын дәріптеген жөн. Менің бастамаммен елімізде таза Қазақстан жалпыұлттық науқан өтіп жатыр. Жиында президент көтерген тағы бір мәселе тіл. Тіл расында мемлекет үшін өзекті мәселенің бірі. Президент қазақ тілі уақыт өте келе этносаралық қатынас тіліне айналатынына сенім білдірді. Сөйтіп оның дамуына елеулі үлес қосып жүрген азаматтарды орденмен марапаттады. Гимназиясының мұғалімі, бөлімше командирі. Қазақстан халқы ассамблеясы елдік пен бірліктің ұйытқысы екендігін тағы бір мәрте дәлелдеді. Сарапшылар ассамблеяның 33-ші сессиясының отырысынан кейін осылай деп пікір білдірді. Өте көп қызық мәселелер болды. Ең бастысы қашанда ассамблеяның жұмысы оңына Қазақстандағы әртүрлі этностардың арасында дұрыс қарым-қатынас қалыптастыру. Міндетті түрде ғылыми мәселе, ғылым жағынан жақындау керек. О жағынан да үлкен жұмыс істелініп жатыр. Ассамблея жастардың идеологиялық тәрбиесін айрықша назарда ұстайды. Сарапшылар Қазақстан халқы бір тұтас деген қағидаттар өскелең ұрпақтың бойынан көрініс табуға тиіс деген пікірде. Дәрбек Бақытбек, Сараптаймыз. Ассамблеяның құрылғанына келесі жылы 30 жыл болады. Осыған дейін 3 рет түлеп түрленген. Өткендегі сессияда президент бұл ұйымды тағы трансформациялау керек деді. Сол өзгеріс басталыпта кеткен анығы сұхбатта айтылады. Қазақстан халқы ассамблеясы республикалық аналар кеңесінің төрағасы Назипа Шанай бізде қонақта. Назипа Адырысқызы, сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет. Мына су тасқынына байланысты ассамблеяның кешегі сессиясы онлайн форматта өтті ғой. Дей тұрғанмен жиында өте маңызды мәселелер мадиықталды. Су тасқынынан бөлек ол жақта енді мына ел бірлігін бекемдеу, ынтымақ құндылығында маңызды мәселелер айтылды, иә. Одан бөлек президент мына ассамблея жұмысын елдегі жаңа гуманитарлық идеологиялық доктринамен ұштастыру керектігін ескертті. Осыдан кейін ассамблея қызметі тың қарқынмен басталады деп айталамыз ба? Жалпы ассамблеяның жұмысы ешқашан тоқтаған емес. Міне, алға қаласа 25-ші жылы ассамблеяның құрғанына 30 жыл болады. Ассамблея
үш үлкен даму кезеңнен өтіп, бүгінгі таңда төртінші кезеңде, жалпы кешегі сессияда трансформация туралы жиі айтылды, ол да дұрыс. Себебі пайда болу тарихына келетін болсақ, біз негізі әлемдегі ерекше мемлекетпіз. Себебі жүзден астам ұлыстың басын біріктіріп отырған біз ғана екеміз. Ал бұл оңай тірлік емес. Бұл енді тағдырдың жазғаны. Ол келген бізде тұрып жатқан ұлыстардың 80% өз еркімен келген адамдар емес. Олардың ата-бабалары ешқашан қазақтың жеріне аяқ баспаған. Бірақ саясаттың құрбаны болғандықтан зорлық-зомбылықпен келген адамдар. Бірақ енді тағдыр солай шешті, ол туралы кеңес дәуірінде айтылған жоқ. Ал біз тәуелсіздік алып бас көтере бастағанымызда сол елдердің, сол ұлыстардың артта тұрған ата тарихы бар мемлекеттер Қазақстанға қызығушылықпен қарады. Біздің ана жақта адамдарымыз бар еді ғой деп. Әсер ету мүмкіндігі бар еді. Міне сол кезде басын біріктіріп мүмкіндік беру, мүмкіндік болғанда өз тарихы мен мәдениетін білуге мүмкіндік беру туралы шешім қабылданды. Бұның астарында тұрған үлкен мән жатыр еді. Қараңыздар, олар соған дейін қалай Қазақстанға келгенін білген жоқ. Кеңес дәуірінде оған рұқсат берілген жоқ. Ал тарихын зерделей келе, олар сол кезеңге келді. Қазақстанға қалай келген және қалай аман қалған туралы. Аман қалудың артында қазақ елі тұр. Қазақ ұлты тұр. Өзі қиналып жатқан 31-ші жылғы ашаршылықтан кейінгі, 37-ші жылғы репрессиядан кейінгі, Ұлы Отан соғысына қосқан үлесінің арасында жүргенде, міне сол кезеңнің өзінде 62 ұлысты аман сақтап қалған қазақтың қара шаңырағы, қазақтың қара қазаны. Өзектен тепкен жоқ дейсіз. Соны білдіру, егерде біз сөйттік десек, мүмкін қабылданбас еді. Әркім өзі зерттеп зерделіп сол неге келді. Бұл ұйысудың басы, бас біріктірудің басы болатын. Сол үшін керек болды. Міне солай ассамблея құрылып, одан кейін екінші кезеңде үлкен заңнамалық негіздеме фундамент құру үшін сол кезеңде ненде өтті, ассамблея туралы заң қабылданды, ассамблея конституциялық орган ретінде біздің ата заңымызға енгізілді. Үшінші кезеңде енді бұл институтты нығайту бағытындағы жұмыс жүргізіле бастады, оны институциализация деп та атады. Бұл кезде ассамблеяның жалпы қажеттілігі туралы және бүгінгі заманауи қолдануға не үшін керек екендігін дәлелдеу үшін ғылыми эксперттік кеңес құрылды ассамблеяның жанынан. Содан кейін 13-14 жылдары мына тастанды балалар, шарананы лақтырып жіберген, әдіретханаға тастап кеткен жағдайлар көбейгенде аналар кеңесі құрылды. Ана мектебін қалпына келтіру керек болды. Ассамблеяның кеңесі құрылды. Міне осындай журналистер қоғамының басын біріктіретін клуб құрылды. Себебі халыққа пікір тудыратын журналистер бүгінгі таңда осы тарихтың, осы институттың неге құрылған біле ма, білмей ма деген бағытта. Ол кезеңнен де мені өтіп, бүгінгі таңда ассамблея Қазақстан сияқты тәуелсіз мемлекеттің үлкен бір құрылымы, қоғамдық ұйым. Және бұны мен деп айтар едім, саналы қоғамдық қалыптастыратын ұйым деп. Себебі ассамблеяның жұмысынан өткен адам міндетті түрде патриот. Біз бүгін саналы тұрғыдан өзі қиыншылықтан өткен ата-бабаларымыздан кейінгі қазіргі ұрпақ бар ғой, тәуелсіздікте тыныштықта өмір сүрген. Міне осылар тарихи санасына өткен тарихымызды біліп және ұлт пен ұлыстың арасындағы сыйластықты жоймау үшін біз арғарай осы жұмысты жүргізуіміз керек. Ал енді саналы қоғам қалыптастырып жатырмыз деп айта аламын, себебі өзің жаңа бастаған кешегі тасқынның мәселесінде, мысалы дәл бүгін тек қана ассамблеяның 12 мыңнан астам еріктілері жаңағы біздің облыстарымызда, аймақтарымызда жұмыс істеп жатыр.
Тасқынды тілге тиек етіп қалдыңыз, 12 мың ерікті бар дедіңіз. Олар нақты қандай жұмыстармен айналысты? Гуманитарлық көмек жеткізумен айналысты ма? Бәлкім құтқарушыларға қол ұшын созған шығар? Бағыт өте көп. Ең алғашқы, негізі біздің достық үйлеріміз, ол жалпы осындай қандай да Қазақстанда қиын жағдай болған кезде, сол гуманитарлық көмекті ұйымдастырушы орта болып саналады. 34 достық үйі бар республика бойынша. Бұл жолы да дәл солай болды. Ең алғашқы гуманитарлық жаңа бірінші жұмыс тобы құрылып, жаңа жинақталған материалды да бүкіл нені Қарағанды облысына апарып берді, себебі ең жақын облысқа. Біздің еріктілеріміз жинаған заттарын апарып, өз қолдарымен таратып, халықпен кездесіп, жағдайын біліп, және не керек екендігін біліп қайтты. Ал облыстарда істеп жатқан, мысалы, егер оңтүстік облыстар су тасқынан ада таза болып жатқан, олар гуманитарлық груздарын артып жатқан болса, мына солтүстік, батыс Қазақстан, Атырау облысындағыларымыз, олар кәдімгі қолына күрек ұстап, сол дамбы құрудың жолында жүр. Аналар кеңесі бүгінгі таңда сол жердегі әскерилердің жалпы осы жұмыс істеп жатқан жаңа еріктілердің шайын тасып, тамағын тасып үйінен, мысалы, кеше Петропавлда су тоқтап қалды ғой. Сол кезде үйде отырып қалған түсіп шығу қиын адамдарға су тасу, жеткізу мәселесін біз осы жақтан қаржы аударып оларға су сатып алуға мүмкіндік жасап жаттық. Тіптен сонау Павлодардағы біздің аналар кеңесінің төрайымы 76-дан жасы асып кеткен анамыз гуманитарлық грузды өз басқарып солтүстік Қазақстанға апарып таратып келді. Тамаша үлгі дейсіз ғой. Жақсы, қазір енді қоғамда қандай құндылықтарды дәріптеу сіздің ойыңызша кемшін? Бізде негізі құндылық деген мәселеге көзқарас өзгерді. Енді ашық әлемде өмір сүріп жатырмыз, ақпараттық ағын өте үлкен. Ақпаратты сыни тұрғыдан қабылдамау ол тәрбиеге байланысты нәрсе. Біз көп жағдайда телевизияға басқа өкпе айтып жатамыз ғой, ал бірақ та тәрбиенің негізі фундамент отбасында құралады. Бізде ең үлкен құндылық отбасылық құндылықтарды қалыптастыру мәселесінде біз артқа шегініп кеттік. Отбасы деген неде өзі адам ғой, екі адам бір бірін сүйіп отбасын құрады, олай болады. Ең үлкен құндылық адам және оның өмірі. Сол адамнан адам туады, оның да өмірі құнды. Ал бірақ та сол құндылықты білу үшін ең бірінші жауапкершілік деген мәселе бар. Ер адамның жауапкершілігі және әйел адамның жауапкершілігі. Жалпы ассамблея туралы айтқанда жиі қолданылатын бір термин бар. Толеранттылық деген. Сол толеранттылық деген терминнің түп тарихына келсек, ол шыдамдылық деген мағынаны білдіреді екен. Бірақ қазақстандық қоғамда мына ұлыстардың арасында бір-біріне шыдап жүрген ешкім жоқ. Бізде мысалы Әзірбайжан мен Арменнің арасында кикілжің жоқ, түрік пен Әзірбайжанның арасында кикілжің жоқ. Олай болатын болса, біз көршіміз осы қабырғаның ар жағында қандай ұлттың адамы тұрғанына назар аудармаймыз. Біздің шыдамдылығымыз қазір, толеранттылығымыз отбасына қажет болып тұр. Біз отбасындағы жауапкершілік толеранттылыққа байланысты, біз бірімізді қабылдауымызға. Сондықтан ең үлкен қағида ретінде біз бүгін жұмыс істейтін бағытымыз, өз президенттің де құрылтайда да айтқан мәселесінде, біз отбасы институтын қалыптасу кезеңін қолға алуымыз керек. Қалыптасу емес, сақтау. Бұның ішінде жауапкершілік, отбасылық субординация, сыйластық қой. Сыйластық, сенім ең үлкен қажеттілігі. Ал бұны егерде мемлекеттің кіші құрылымы отбасы деп санайтын болсақ, дәл солай мемлекеттік тұрғыдан да қарауға болады. Біз бүгін қоғам мен биліктің арасындағы сенім қандай екендігін, құндылық па? Сенім мықты болатын болса, кешегі сессияда айтқан біздің ауызбіршілігіміз мықты болады. Президент деп айтты, жан жақтан мың сан жақсы да жаман ақпарат келіп жатыр деді. Бізде плюрализм,
сақталады. Сіз әр адамның өзінің пікірі болуы мүмкін. Бірақ та біз бір отанның азаматы ретінде, біз бір нақты қағидаларға, отаншылдыққа бет бұруымыз керек. Біз баламызды соған тәрбие, қоғамымызды соған тәрбиелеуіміз керек. Ең қажеттілігі сол сияқты. Бәлкім сіз айтқан осы құндылықтар қазір қоғамда самарқау алғаннан кейін тұрмыстағы зорлық зомбылық, вандализм секілді жат әрекеттер көбейіп кеткен шығар. Жөнекен, енді мына қазір байқасаңыз қоғамда жалпы осы Қазақстан халқы ассамблеясы қандай ұйым, неліктен тек мерекелерде ғана олардың жұмысы көрінеді, ән мен бимен ғана шектелетін бір одақ сияқты болып қалыптасып қалды ғой. Енді кейбір адамдарға солай көрінуі мүмкін, және қоғамда жалпы бұл ұйым қажеті қандай, неге тарап жүрмейді деген секілді пікірлерді айтылады. Осыған сіздің көзқарасыңызды білгім келеді. Мен қоғамды да түсінемін. Себебі бұқаралық ақпарат құралдары ассамблеяны тек қана атқаратын сондай қоғамдық шарасын ғана көрсетеді. Ал оның арасында атқарылып жатқан жұмысты ешкім білмейді. Қараңыздар, этномәдени бірлестіктердің басшыларын тағайындағанда оларға жауапкершілік артылады. Сен өз ұлысыңа президенттен бастап жалпы Қазақстан бойынша стратегиялық бағыттардың қандай екендігін және оны іске асырудың жолдарын жеткізесін. Және соған үйістірасын деп. Ол сол үшін қажет. Содан кейін тарихи сана бұрынғы өткенді қайталамау үшін қажет. Репрессияға біз қайтып бармауымыз керек. Ол да қажет. Содан кейін сыйластық үшін қажет. Ал енді бәрінен де ассамблея қазақ үшін қажет. Тұрақтылық бізге керек қой. Осы елдің аборигені біз, қазақтың қазақтан басқа отаны жоқ. Егер де біздің жерімізде бір тұрақсыздық мәселесі болатын болса, қалған адамдардың баратын жері бар. Олай болатын болса, біз бүгін 30 жылдың ішінде кететін адам кетіп өз тағдырын шешті. Біз ешкімге оған қарсылық білдірген жоқпыз. Ал енді осы тәуелсіздік тарихтың жақсысы жаманынан көк паспортты алып атазаңды менің осы өмір сүретін заңы деп қабылдаған адамдарды біз ұлт пен ұлысқа бөліп емес, Қазақстанның азаматы ретінде қабылдаймыз. Біздің жалпы Европадан басқа дамыған мемлекеттен айырмашылығымыз сонда. Мысалы, Европада абсолютизация прав деген бар. Ол жерде негізі мына құқық сенің саныңа байланысты ұлттың. Мысалы, Ұлыбританияда солай, қанша пайыз Қытай тұрса, сонша пайыз құқы бар. Ал енді Қазақстанда, егер біз солай бөлетін болсақ, онда ең төменгі саны бар адам ұлыстар, этностар, олар құқысы қалайын деп тұрған. Сондықтан біз ата заңымызды қабылдағанымызды бәріне бірдей құқы берген біз. Бірақ оның артында бірдей жауапкершілік тұр. Сондықтан ешкім бас тарта алмайды, мен мынаны істемеймін деген. Бізде бүгін ұлты мен ұлысына байланысты емес қой. Мысалы, біз пиано айтып мақтанамыз ғой, бүкіл әлем келіп жүрегін ауыстырып жатқан. Олимпиадаға барған біздің қаншама спортшыларымыздың атын айтып мақтанамыз ғой. Айтпаймыз ғой оны ұлты басқа, ол қазақ емес деп. Ол Қазақстанның азаматы. Олай болатын болса, бүкіл өмірлік қағидада дәл солай. Егер де бұқаралық ақпарат құралдары ассамблеяны дұрыс көрсетем дейтін болса, онда бүгінгі таңда еліміздің дамуына өз үлесін қосып жатқан қандай ұлыстың адамы болмасын көрсетіп отыру керек. Міне сонда ассамблеяның ол жұмысы. Ал енді зерттеу жұмысы, аналар кеңесінің жұмысы, ақсақалдар кеңесінің жұмысы, журналистер қоғамының жұмысын айта беретін болсаңыз, мың сан жұмыс бар. Бірақ та оның бәрін күнделікті жариялап жатқан ешкім жоқ. Тасада қалып қойып отыр дейсіз ғой. Жақсы, бізге берілген уақыт осымен аяқталған екен. Назипа Ыдырысқызы, студиямызға келіп тұшымды ой пікір білдіргеніңізге көп рахмет. Сіңізге сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, сұхбатымыз осымен тәмам, бірақ хабарымыз әлі де жалғасады. Биыл апшыны қуыратын аптап ыстық болады. Күн райын болжаушылар осылай дабыл қағып жатыр. Осының кесірінен елде дала және орман өрттері көбейіп кетуі мүмкін. Біз бұған дайынбыз ба? Аружан Задебек сөз алады.
Биыл қуаңшылық болуы мүмкін, өйткені қарғын су жердің құнарлы жерін шайып кетті. Бұл мен істеген болжам емес, ғалымдардың айтқаны осы. Қазақ жаман айтпай жақсы жоқ дейді, биыл өткен жылдың қателігін қайталамас үшін не істеу керек, ғалымдар пікірі қандай, талқылап көрдік. Жұрт қарғын сумен алысып, тасқынға тосқауыл іздеп жүргенде қуаншылық туралы айтқаны не сасқаны деп ойлауыңыз мүмкін. Ондай пікірге шектеу жоқ. Бір қарағанда судың бетін қайтару үшін қамданып жүргенде құрғақшылық болады деу ерсі секілді көрінеді. Бірақ ғалымдар дабыл қағып отыр, олардың дауруына да себеп бар. Былтыр диқанда 24 миллион гектар жерге егін тастады. Жауапты министрлік бұл көрсеткіш 2022 жылмен салыстырғанда 652 мың гектарға көп екенін айтып, бүркін аспанға атқан, бірақ жиын терім жылдағыдан айтарлықтай аз болды. Су жетпеді, еңбек еш кетті. Далалық шөптер азайып барады. Малды көбейтіп, бір азығын дайындамайтын болсақ, жұт болды ғой осы, бір 2-3 жыл бұрын. Азық жетпеді малға. Жаңа Атырау жақтарда сияқты. Иә, Ақтау жақ. Оның бәрін ғылыми түрде келмейтін болсақ, онда ол болашақта үлкен проблема айналады. Бұл былтырғы жағдай, биыл да осы ізбен жүруіміз бек мүмкін. Дүниежүзілік метеорологиялық ұйым алдағы 20-30 жылда Қазақстанда климат қатты өзгереді дейді. Ал Біріккен ұлттар ұйымы тек Қазақстан емес, Орта Азияны сумен қамтамасыз ету соңғы 50 жылда 3,5 есеге азаятынын айтты. Тіпті құрғақшылық пен қуаңшылықтың қалыпты үрдіске айналатынын жасырмады. Қуаңшылық болуы мүмкін бе? Жердің құнарлы қабатының барлығын су шайып кетті ме? Оны қалай қалыпқа келтіре аламыз деген бірінші сұрақ тұру керек. Екінші, бұның салдарына дайын болуымыз керек. Өйткені қаншама мал қырылып қалды, ертеңгі күні жерге бітік шөп шыға ма, жоқ па деген сұрақ бар. Былтыр жазда ауа температурасы плюс 44 градусқа дейін жеткен. Биылғы жаз мұнан да ыстық әрі құрғақ болады дейді синоптиктер. Ауа температурасы жылдағыдан 2 градусқа жоғары, тек батыс аймақтарда нормада болады. Ал жауын шашын туралы айтудың өзі қиын, күн жылыса күн күркіреген дауысты естуіміз қиындайды. Бұл сәйкесінше егін шаруашылығына айтарлықтай зардабын тигізуі мүмкін. Тау, Қызылорда, Қостанай және Ақмола облыстарының басым бөлігінде, Түркістан, Жамбыл және Қарағанды облысының солтүстік батысында мамыр айында жауын шашын әдеттегіден аз болады, яғни нормадан төмен болады. Жалпы мамыр айындағы ауа райы топырақтағы жылудың жиналуына, сондай-ақ оның бетінен ылғалдың белсенді булануына ықпал етеді. Қазгидромет маманы егін науқанының қалай болатынын нақты айта алмады. Болжам жасау әзірге мүмкін емес дейді. Тек су тасқыны болған өңірлерде өнім мол болатын шығар деген үміт бар. Қалай десек те, басқа өңірлермен салыстырғанда қарғын су қаптаған аймақтарда топырақтың аз да болса ылғалды болатыны сөзсіз. На климаттың өзгеру өте үлкен қарқынмен жүріп жатыр. Соңғы 5 жылда бұл өте анық көрініп отыр. Яғни бұл жаңағы жаңбырдың айрық нормасы, қардың айрық нормасының бір күнде, екі күнде жауып кетуі мысалға. Немесе жаңағы көктем айларында қар жауып кетуі, немесе мысалы қар жаумайтын аумақтарда қардың жауы деген сияқты осындай әртүрлі жаңағы ауа райының өзгеруін байқап жатырмыз. Жауаптылар биылғы қарғын суды мейілінше тиімді пайдаланамыз, су тапшылығы болмауы керек деді. Ауыл шаруашылығы министрлігі бұл бағыттағы жұмыстар қарқынды жүріп жатқанын жеткізді. Экологтар ауыл шаруашылығына жауапты мамандар мен құзырлы министрліктер жұмыла жұмыс істеу керек деп топшылайды. Алдын алған жағдайда ғана шығын көп болмайды дейді. Былтыр да солай айтқан, осы сөзге сендірген, бірақ нәтижесін көрмедік. Осыдан кейін диқандар сөзге сену қиын деп отыр. Аружан Задабек, Ернұр Қалелов, Сараптаймыз. Елде әрбір бесінші адам лудаман. Құмар ойынның құрығына іліккендер қарызға белшесінен батып жатыр. Осының кесірінен отбасы шырқы бұзылады, тіпті өзіне қол салып жатқандар да аз емес. Қазір жасөспірімдер де бұл індеттің шырмауына байланған. Депутаттар бұл ұлттың қауіпсіздігіне қатер төндіретін кесапат деп отыр. Әлихан құмар ойынды 20 жасынан бастап ойнаған. Айтуынша бәс тігуді сыныптастарынан үйреніпті. Ол 5 жыл ішінде 50 миллион теңгені бәске тігіп, қарызға белшесінен батқан. Қазір мойнында берешегі жоқ. Бүгінде Елордадағы жеке клиникада ем қабылдап жатыр. Айына 400 мың теңге төлейді. Бір емес бірнеше мәрте емдік курс қабылдаған ол, орталыққа бірнеше миллион теңгесін жұмсаған. Негізі мен бірінші рет емес, уже 5-ші реабилитация менде. 4 реабилитация, былтырғы реабилитациялар. Под давлением, ну, зира келді, әке-шешем. Осы жолы мен өзім келдім.
кінәлі болып есептеп жүрген, ата-аналарым ақша төлеп, реабилитацияға қалаймен солай сұрыфке кеттім деп. Еліміздегі әр жеке клиниканың удамандарды емдеу тәсілі әр түрлі. Бірі 2 ай үздіксіз ем жүргізсе, енді бірі науқаспен 4 немесе 8 ай жұмыс істейді. Алайда дені орталыққа қайта оралуы мүмкін. Себебі ондағы ем-дом шараларын науқас өзі қалаған уақытта тоқтатып, қалаған уақытында қайта жалғастыра алады. Ал лудомания ұзақ уақыт емдеуді қажет ететін сырқат, дейді мамандар. Ең қызығы, мұндай жеке клиникалар денсаулық сақтау министрлігіне есеп бермейді. Жеке меншік клиникаларын ешкім қадағаламайды. Ол кісілер әрине жеке меншік болғаннан кейін әр клиниканың өзінің программасы бар, өтетін программасы бар, бекітілген программасы бар, иә. Сол программа бойынша науқастарға көмек көрсетеді. Ол жерде арнайы бір ереже де жоқ. Жеке меншік ауруханаларды қадағалау қазір әзірше менің ойымша кішкене бір төмен деңгейде. Лудомания сырқатынан айығуға толық мүмкіндік бар. Алайда лудоман өзінің құмар ойынға тәуелді екенін мойындау керек. Сондай-ақ оған жақындарының да көмегі қажет. Игромания лечится. Дерттен айығуға болады, бірақ ол үшін біраз уақыт керек. Дертке шалдығып, орталықтан көмек сұрайтындар әр түрлі сатыда келеді. Сондықтан әр қайсымен жеке жұмыс жасаймыз. Жалпы бұл сырқатқа шалдығатындарға бала кезегі өмір сүру салты әсер етеді. Көбісі өзіне сенімділікті арттыру үшін ойындағы кейіпкер арқылы өзін батыр сезінеді. Дерті толығымен жеңіп шыққандардың бірі Жамбыл Әбиев. Ол бұрын бар тапқанын бәске тігіп, құмар ойынға тәуелді болған. 6 жыл ойынханадан шықпаған Жамбылдан жақындары бас тартқан. Құмардың соңы қуантпайтын ұққан соң өзін қолға алып, қазір тәуелділікті зерттейтін маман атанды. Бүгінде осы жолда өзгелерге көмек беріп жүр. Тек қызық сәтте үшін ғана басталған етін, ақпен есірткі кетеді болдым одан кейін. Гамоны счастье дейді, ол дамандарда ставканы тіккен басында өте қатты бөлінеді. Осына қалай қазіргі таңда экологичный способы жабуды. Ставкамен емес, басқаша жабуды. Спортпен айналысу, сол сияқты неше түрлі өмірдің қызығын фтезисте көріп. Сол себеп жеңуге болады. Адамның ойын өзгерту жерде тек қою ғана емес, бүкіл дерлік іс-әрекетін, іс-қимылдарын, ойын бәрін өзгерту керек. Құмар ойынның кесірінен елде ажырасу көбейді. Қылмыстың 20% лудомандар жасайды. 5 тиын бәске тігіп, алимент төлемейтіндердің де қатары көбейіп барады. Ең сорақысы, өз-өзіне қол салатындардың да дені осы лудомандар. Қауіпті дерт әскерде де көбейгендіктен мемлекеттік қызметшілердің, құқық қорғау және әскери қызметкерлердің құмар ойнауына тыйым салынады. Қазір құмар ойынның қақпанына бала да қарт та түсіп жатыр. Зерттеулерге зер салса, 19 бен 23 жас аралығындағы бәстігетіндердің үлесі 3.7, 24 бен 28 жас аралығындағылардың көрсеткіші 3, ал 29 бен 34 жасқа дейінгілердің үлесі 4.7% құрайды. Осы аптада мәжілістің жалпы отырысында ойын бизнесі туралы заң жобасы талқыланды. Заң қабылданса, жасөспірімдер өзі түгілі өзгенің атынан аккаунт аша алмайды. Өйткені букмекерлік кеңселерде арнайы бейне бақылаудан өту міндеттелмек. Сондай-ақ бәстігу жасы 21 жастан 25 жасқа дейін көтеріледі. Заңсыз онлайн казино ұйымдастырушыларға қылмыстық кодекстің 307-ші бабы бойынша жаза қолданылады. Атап айтқанда мүлкі тәркіленеді, 2000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, не 600 сағатқа дейінгі мерзімге қоғамдық жұмыстарға тартуға, не 2 жылға дейінгі мерзіміне бас бостандығынан шектеуге жазалар қарастырылған. Заңда жарнамаға да қатаң тыйым бар. Әсіресе танымал адамдар ойын бизнесі туралы насихаттай алмайды. Жарнама туралы заңның 13-ші бабына тиісті өзгерістер енгізу туралы арнайы нормалар бар. Соның ішінде мына бақ құралдарына қатысты мынадай дүние бар. Спорттық оқиғаларды жарнамалауға толық мамандандырылған бақ құралдарынан басқаларға букмекерлік кеңселер мен тотализаторларды жарнамалауға тыйым салынады деген дүние бар. Заң жобасына өтелмеген алименті немесе несиесі барларға ойын ойнауға шектеу қою туралы норма енгізілді. Азаматтар бұған дейін құмар ойынға өздерін бір жылға шектей алса, енді оның мерзімін 10 жылға созу ұсынылды. Жалпы ойын бизнесі бойынша 11 заңға 3 кодекске өзгеріс енгізілмек. Динар Жақсыбайқызы, Бағлан Жанғозин, сараптаймыз. Астана-Алматы тасжолының құрылысы келесі жылы бітет, мердігерлер осылай сендіріп отыр. Биыл ұзын-ырғасы 3000-нан астам республикалық маңызы бар жолда жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Тоз-тозы шыққан көшелерге де жаңадан асфальт төселеді, мемлекеттен бұған қыруар қаражат бөлініп отыр.
Биыл елімізде 3100 шақырым республикалық маңызы бар жолдарда қайта жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның 1900 шақырымы биыл пайдалануға беріледі. Мәселен, Астана-Алматы бағыты бойынша орталық оңтүстік дәлізін қайта жаңарту шеңберінде жалпы ұзындығы 946 шақырым жол учаскесінде арнайы жұмыстар жалғасып жатыр. Толығымен аяқталу мерзімі 2025 жылға жоспарланған. Бұдан бөлек биыл Талдықорған Өскемен, Ақтөбе Қандағаш, Атырау-Ресей шекарасы автожолдарындағы жөндеу жұмыстары аяқталмақ. Әр жолдың өзінің кепілдік мерзімі бар. Қазіргі таңда мына республикалық маңызы бар жолдарда мердігер компаниялар жұмысын атқарып жатыр. Бұлар жолды салып біткеннен кейін өткізеді. Өткізген кезде олардың кепілдіктері 2 жылдан 5 жылға дейін беріледі. Сәйкесінше осы жыл аралығында егер де сол жылдарда жолдарда ақаулық кететін болса, жаңа жарақтар кететін болса, ойылатын болатын болса, олар өз есебінен қайта соны қалпына келтіріп, яғни жөндейтін болады. Су алу маусымы болған кезде кейбір жолдарды шайып кеткен болатын. Мердігер компания мүмкін өз есебінен қалыпқа келтіруде. Елордада биыл жалпы ұзындығы 60 шақырым болатын 50-ден астам көшеге жаңа асфальт төселеді. Оған бюджеттен 15 миллиард теңге қаражат бөлінді. Бүгінгі күні Тұран даңғылы мен Ташенов көшесінде орташа жөндеу жұмыстары басталып кетті. 50-ден астам көшеде жөндеу жүргізілуге жоспарланып отырмыз. Бұл қаланың орталық бөлігінде және тұрғын алаптарында орналасқан көшелер. Оның ішінде Ташенов, Мұнайтпасов, Сарайшық, Кенесары, Кендиев даңғылы, Бауыржан Момышұлы даңғылында және тағы басқа көшелер. 2023 жылы Тұран даңғылы бойынша Тұлпар көпірінен Сарайшық көшесіне дейінгі учаскеде жол жұмыстары жүргізілді. Ал биыл Керей Жәнібек хандары көшесінен Жұлдыз айналымы учаскесінде жұмыс жүргізіліп жатыр. Ал Алматыда 274 көшедегі жол жабынына орташа жөндеу жүргізу көзделген. Сонымен қатар бүгінде қаланың барлық аудандарындағы жол шұңқырлары қалпына келтіріліп жатыр. Көшелердің толық тізімімен жұмыс жоспары техникалық құжаттамаға сараптама қорытындысын алғаннан кейін жарияланады. Айта кетейік, 2023 жылы Алматыда ұзындығы 200 шақырым болатын 175 көшедегі жол жабынына орташа жөндеу жүргізілді. Жыл сайын бюджеттен қаражат бөлініп, жолдар жөндеуден өткенімен сапасы мәз емес. Көктем келгенде қармен бірге жолдар да еритін кездер болады. Алысқа барудың қажеті жоқ. Астаналықтардың өзі шұрық тесік ойдым-ойдым жолдарды сынға алды. Шаһарда жақында ғана жөнделіп, бірақ көп ұзамай ақаулар анықталған 8 көшеде жауапты мердігер ұйымдар биыл кемшіліктерді жоюға міндеттелді. Бүкіл Астананың жолдары мына жолы нашар, жолдарын істеу керек, мына ямышлы жолдарды тоже істеу керек. Люктің бәрі төмен түсіп кеткен Астананың. Дүңгіліктерге зиян, машина қалада ойнайды зиян. Бұның бәрі қаншама ақша тұрады. Жолдар вообще бітті, рас айтамын. Қыстан кейін вообще бүкіл жер тесіліп жатыр. Мен кеше Астананың шетінде сыртында жүргем. Ол жақта жол деген жоқ вообще негізі. Қарамасаң машинаң тесікке кіріп кетеді. Қазіргі уақытта жол активтері сапасының ұлттық орталығы көлік министрлігінің тапсырмасы бойынша еліміздегі барлық асфальт бетон зауыттарын тексеруде. Компания сарапшылары осы маусымда жол құрылыс материалдарының республикалық желіден 10 мың сынамасын және жергілікті жолдардан 30 мың сынама алып зерттейді. 4 айдың қорытындысы бойынша осы күнге дейін көптеген біраз өңірлерде осы оңтүстік өңірлерде осы жөндеу жұмыстары басталып кетті. Сол жақтардың барлығына осы біздің филиал мамандары 1,5 мың инспекциялық жол жұмыстары ұйымдастырылды және 2 мыңға жуық жол құрылыс материалы іріктеп алынып Былтыр республикалық және жергілікті жолдарда 11400 инспекциялық тексеріс жүргізілді. Жалпы саны 40300 жол құрылыс материалдары іріктеліп сыналды. Тексеріс нәтижелеріне сай мердігер ұйымдар өз қаражаты есебінен 4 миллиард теңге сомасына жұмыстарды қайта жасаған. Мөлдір Жақан, Самат Орынбаев, Сараптаймс. Бізде ұялы байланыс тым қымбат. Былтыр құны 57% көтерілген екен. Бағасы өскенімен сапасы сын көтермейді. Көп жерде байланыс жоқ. Интернет жылдамдығы да тым әлсіз. Ірі қалалардың өзінде ғаламторға кіру мұңға айналған. Сөйте тұра ұялы байланыс операторларын үкіметтегілер тезге сала алмай отыр. Тарифтерді еш негізсіз көтергені үшін айыппұл ғана сала алады. Ал 16 компаниялар шыбын шаққан құрлы көрмейді. Я нашым. Жақсы, өз қалдарыңыз қалай? Я, ертең келем. Алло. Қап, тағы да байланыс нашарлап қалды ма? А, жоқ, тарифім таусылған екен.
Оған төлейтін дәл қазір ақшамда болмай тұрғанын қараш. Я мобильді байланыс күнделікті тіршілігімізге дендеп енді. Алайда ұялы байланыс қызметтері күннен күнге қымбаттап жатыр. Осылайша халықтың қалтасын қағып, тынысын тарылтуда. Елімізде мобильді тарифтердің бағасы шарықтап тұр. Бағасына сапасы сай болса, бір сәрі өкініштісі сол сапа да сын көтермейді. Байланыс әлсіз, әрі интернеттің жылдамдығы тым баяу. Спид-тест жаһандық рейтингіне сәйкес мобильді интернет жылдамдығы бойынша Қазақстан 142 елдің арасында 67-ші орында тұр. Ауыл аймақ былай тұрсын, ірі қала тұрғындарының өзі қиналып отыр. Біздің үйде мысалы біз 3 адамбыз. Міндетті түрде интернет керек. Болмаса біз енді мүмкін емес интернетсіз жүру. Сондықтан қазір жолдасыма 5000, маған 5000, қызыма 5000. Күннен күнге қымбаттап жатыр, мен өте наразымын енді бұған. Өткенде бір айтылып еді, тексеру болып жатыр, соларға шара қолданып жатыр деп, мен ештеңе қолданбаған сияқты. Ұялы телефондардың күнде керекті зат қой ол, күнде қолданып жүрген халыққа енді ауыр тиеді. Көтерілмеген дұрыс еді негізі. Мен бала шағаммен қосқанда 20 мыңда төленеді. Ұялы телефонға кетеді. Енді қазіргі таңда барлығы қымбаттап жатыр, сол себепті қымбаттап жатқан жер. Бірақ енді интернет дұрыс талмағаннан кейін оның бағасын қымбаттатудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Болмаса бағасына лайықты болу керек. Интернет дұрыс талмайды көбінесе. Сапасы да нашар. Вообще связьдары дұрыс емес. Конечно, енді ыңғайсыз нашар. Ауыл жерде вообще ұстамайды шығар, если қалада мынандай ұстамай жатса. Мәжіліс депутаты Елнұр Бесенбаев тарифтердің жөнсіз көтерілуін заңның жұмсақтығы мен операторлардың монополияланғанымен байланыстырады. Байланыс туралы заңның 20-ші бабына сәйкес операторлар байланыс қызметінің тарифтерін негізде отырып өздері бекітеді. Бұл ретте операторлар тіпті бәсекелестікті қорғау агенттігін хабардар етуге де міндетті емес. Тарифтің өсетіні туралы бір ай бұрын хабардар етсе болды. Агенттік бағаның өсуі күдік туғызғанда ғана оның негізделгенін тексеріп, заңсыздықты анықталған жағдайда ғана айыппұл салады. Оның мөлшері де мардымсыз. Монополистік қызметтік нәтижесінде алынған кірістің небәрі 5% ғана құрайды. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің мәліметінше ұялы байланыс қызметтерінің тарифтік жоспарлары 2023 жылы 57%-ке дейін өскен. Бүгінде теле 2 операторының ең қымбат тарифінің құны 5590 теңге болса, Алтелдікі 9270 теңгені құрайды. Кселдегі бұл көрсеткіш 10990 теңгеге жетсе, Билайнның ең қымбат тарифі 12000 теңгеден асып жығылады. Баға халықтың шымбайына батқанымен ұялы байланыс операторларының өз уәжі бар. Кез келген тауар мен қызметтің бағасына әсер ететін бірқатар факторлар бар. Телекоммуникация саласында да солай. Мысалы, электр энергиясының бағасы, инфляция, интернетті тұтыну мөлшері және оның өсімі. Сондай-ақ компания өзінің ұялы байланыс желісін кеңейтуге және дамытуға үздіксіз инвестиция салатынын да ескерген жөн. Мысалы, соңғы үш жылдың ішінде Билайн құйған инвестициялар көлемі 220 миллиард теңгеден асқан. Кәсіпкерлік кодексіне сәйкес 2017 жылдан бастап байланыс қызметінің тарифін мемлекеттік реттеу алынып тасталған. Заңгерлер мұны құп көрмейді. Біздің жаңағы операторлар, олар монополист, ешқандай конкуренция жоқ. Сонымен қатар біздің қазір қолданыстағы заңнама оларға тарифті өз бетімен, яғни өзінің нанымдарымен, яғни өсіруге мүмкіндік беріп тұр. Бұны міндетті түрде мемлекеттік реттеу жүзеге асуы тиіс. Бір ай бұрын хабарлама берсе болды, ары қарай оның жаңағы екінші тарап оған риза ма, риза емес па, ол мәселе мүлдем қарастырмаған. Енді бұл айтатын болсақ, бұл былайша айтқанда бір жақты заң деп айтуға болады. Яғни тек қана солардың мүдделеріне ғана қорғауға бағытталған заң нышаны. Елордада интернет сигналы нашар ұстайтын немесе мүлдем жоқ 67 мекен жай анықталды. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін мобильді операторлар мұнда базалық станцияларын орнатпақ. Сондай-ақ интернет сапасын арттыру мақсатында құзырлы министрлік былтыр қолжетімді интернет ұлттық жобасын бастады. Осының аясында ғаламтордан құрғалған шалғайдағы елді мекендерге секундына 100 мегабитке дейін интернет тарату мақсаты қойылған. Аталған жоба 2027 жылға дейін жүзеге асырылады. Қолжетімді интернет жобасы аяқталғаннан кейін еліміздің республикалық маңызы бар қалаларында 75%-ға дейін интернет және де облыстық маңызы бар қалаларда 60% 5G технологиясымен интернет қолжетімді болады. Және де
ауылдық елді мекендерге тек қана мобильді интернет емес, сонымен қатар талшықты оптикалық интернет жеткіземіз. 2023 жылы телекоммуникациялар комитеті еліміздегі интернеттің сапасын бақылау мақсатында 782 жоспардан тыс тексеріс жүргізген. Нәтижесінде Билайн, Кисел, Теле2 мобильді операторларына 3 миллиард 200 мың теңгеге жуық айыппұл салынды. Айта кету керек, байланыс операторлары сапасы төмен қызметтері үшін 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге міндетті. Мөлдір Жаққан, Олег Федоров, Сарап Таймс. Әлемде қант диабетімен ауыратын адамдар көбейіп жатыр. 2050 жылға қарай науқастар саны 1,5 миллиардқа жетеді деген қорқынышты болжам бар. Осы бір кеселдің кесірінен көр соқыр болып қалатын адамдар да бар екен. Отандық қалым осының алдын алуға бағытталған жаңа жоба ойлап тапты. Оның көмегімен көзді тіпті қашықтан тексеріп, ауру асқынбай тұрғанда бірден ем қабылдауға мүмкіндік береді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 2021 жылғы дерегіне сүйенсек, әлемде қант диабетімен ауыратын 529 миллион адам бар. Болжамға сай 2050 жылға қарай бұл көрсеткіш 1,5 миллиардқа жетеді. Ал Қазақстанда бұл ауру 485 мыңнан астам азаматтың жанын жегідей жейді. Қостанай қаласының тұрғыны Сақып Жамал Ажығалиқызы 35 жылдан бері осы аурумен күресіп келеді. Жасы 84-те. Қант диабетіне үздіксіз диета ерекше күтім керек дейді ол. Басқа да ауруды жетеді. Сосын диет ұстайып көп деп атыр жастардың. Дәрі туған балдардыға да диабет болып атыр дейді қазір. Құдай сақтасын. Жаман ауру ғой бұл, жаман ауру. Қант диабеті асқынса салдары ауыр. Науқастардың 90%-ы диабеттік ретинопатияға шалдығады. Бұл соқырлыққа әкелетін 5 себептің бірі. Көздегі өзгеріс бастапқы стадияда білінбейді. Сондықтан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы диабетпен ауыратындарға жыл сайын көз түбін тексертуге кеңес береді. Еркебұлан Жәнібекұлы осы патологияны қашықтан ақ диагностикалайтын ақпараттық бағдарлама әзірлеген. Бірегей жүйе көздің түбін суретке түсіру арқылы 3 минутта 90%-тік дәлдікпен скрининг жасайды. Модуль бірден диагноз шығарады, қандай стадияда екенін де көрсетеді. Көз түбінің жаңағы анықтамасын жасап, дәрігерге алдын ала қорытындыны ұсыну. Ал дәрігер ол қорытындыға өзгеріс енгізу арқылы немесе өзгеріссіз қалдай алады. Сол арқылы біз скрининг процесінің уақытын азайттық. Біздің жүйеміз, қазір ақпараттық жүйеміз 25 клиникада енгізілген, 8 регионда. Ал скринингтік бағдарлама қабылданса, жаңағы онда жаңағы бүкіл елде бұл жүйені енгізуге мүмкіндік бар. Ғалым бұл жүйені 6 жыл бұрын дайындаған, бірақ елдің медициналық протоколына скринингтік бағдарлама ретінде енгізе алмай отыр. Жаппай міндеттелмегендіктен науқастар тұрақты түрде әрі жылдам тексеруден өте алмайды. Салдарынан Қазақстан жылына диабеттік ретинопатияны емдеуге 22,3 миллиард теңге жұмсап отыр. Әбден асқынған соң лазерлік операциялар мен қымбат дәріге шығындалады. Халықаралық қауымдастықта қант диабеті сырқаты ерекше аталады. Оны пандемия деп те атауға болады. Әлемде жыл санап бұл дертке шалдыққандар саны артуда. Сондай ақ Қазақстан да шет қалған емес. Әрбір адамның өзі өзінен зависит. Если ол кісі біздің врачтардың айтқан уақытында қабылдап, дәрілерін берген дәрілерін қабылдап тұрса, уақытында келіп тұрса, онда асқыну азаяды. Жыл сайын 25-30 мыңға жуық адам қант диабеті бойынша есепке алынады. Мамандар әсіресе балалар арасында бұл сырқаттың кең таралғанын алаңдайды. Оған артық салмақтың жиналуы, физикалық белсенділіктің болмауы, тәттілерді көп, пайдалы тағамдарды аз тұтыну себептейді. Сонымен қатар вирустар мен стресс ұйқы безі жасушаларының аутоиммунды зақымдануы инсулин тапшылығына әкеледі. Это позволяет ретинопатия диабет диагнозы анықталған соң 10-15 жылда пайда болуы мүмкін. Қандағы глюкоза мен қан қысымының жоғарылауы көз бұлшықеттерін құртады. Біздің елде науқастарға 30-дан астам дәрі-дәрмек тегін беріледі. Өйткені қант диабеті әлеуметтік маңызы бар аурулардың қатарына кіреді. Бірақ қант диабетіне шалдыққан балалар үшін глюкозаны үздіксіз бақылау жүйесі қарастырылмаған. Аталған жүйе ағзадағы гликемия деңгейінің тәулік ішіндегі өзгерістерін көрсетуге көмектеседі. Қазақстан 2021 жылдан бері диабеттік ретинопатияны жеке ауру ретінде қарастырмайды, тек диабеттің асқынған түрі деп емдейді. Сондықтан қанша адамның диабеттік ретинопатияға шалдыққанын дөп басып айту мүмкін емес. Біздің елімізде қазіргі таңда жүйесіз жасалынып отыр бұл жұмыс. Бұл жаңа бізде динамикалық қарау процесінде жаңа қарастырылған диабетпен өмір сүріп отқан адамдар үшін жаңа жыл сайын офтальмоскопия өткізу. Бірақ жаңа мен айтқан бойынша бұл жаңа проблема дәрігерлердің жетіспеушілігі,
біз жаңағы клиникаларға барып, соларға жаңағы ұсыну арқылы қазір енгізіп отырмыз. Ал скринингтік бағдарлама қабылданса, жаңағы онда жаңа бүкіл елде бұл жүйені енгізуге мүмкіндік бар. Қазақстанда көз дәрігерлері де жетіспейді, сондықтан офтальмологиялық тәсілмен көз түбінің асқынуын уақытылы анықтауда қиын. Ал отандық ғалымдар ұстап отырған диагностикалау тәсілін орта медицина маманы да қолданып, ауруды анықтай алады. Ғылыми жаңалық маман тапшылығын жойып, науқас үшін алтын уақытты үнемдеуге мүмкіндік береді. Айсәуле Сезбек, Ернұр Халелов, Сараптаймыз. Аптаны осылай түйіндедік. Алдағысын тағы сараптаймыз. Аман болыңыздар.